Қыстың көзі қырауда қиын жағдайға тап болған жолаушылар үшін жылыту пункттері қызмет көрсетеді. Мұндай орындар республикалық сондай-ақ облыстық деңгейдегі тас жолдардың бойында орналасқан. Ауа райының қолайсыздығына байланысты қозғалыс шектелгенде көлік тізгіндегендерге қызмет қол жетімді ме? Жылыту пункттерінің жайы күйі қандай? Тарқатып айтайық. Өңір жолдарында ешқандай елді мекен кездестірмей, бірнеше ондаған шақырымды артқа тастауға болады. Бұл әсіресе аймақты білінкіремейтін жолаушылар үшін қолайсыз ауа райы кезінде қиындық тудырады. Мамандар алыс сапар алдында көлік қозғалысына шектеулердің бар жоғын біліп алуды ескертеді. Ал жолдар қандай жағдайда жабылады? Үш жағдайда жабылады. Бұл қатты аяз, минус 30 градустан төмендеген жағдайда ауа температурасы, сосын көру қашықтығы 20 метрден төмен болған жағдайда, және де мына тайғақтық немесе жүруге қауіпті жағдайлар туындаған кезде. Бұл шешімді құзырлы құрылымдар бірлесіп қабылдайды. Негізгі мақсат адам өмірін сақтау, жол қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Жолдар жабылған жағдайда бұрыннан бар пункттерден бөлек қосымша бекеттер де қызмет көрсетеді. Шектеу енгізген кезде посттарды полиция департамент қызметкерлері қалаға жақын маңайлардан орналастырады, адамдарды жолға шығармау үшін, далалық жерде қалмау үшін, адамдар күтпеу үшін, ауа райын түзелген. Өңірдегі республикалық күре жолдарда 6 жылыту пункті жұмыс істейді. Барлығы 38 орынға шақталған. Олар Тасқала, Жымпиты, Чапаев, Тайпақ, Шалпақтал және Подстепное елді мекендерінде орналасқан. Онда азаматтарға қажет құрал жабдық, тамақтану орындары, ең бастысы жылы орын қарастырылған. Алайда жолаушылардың басым бөлігі қонақ үй кешендерін таңдайды. Мамандардың сөзінше жыл басталғалы жолда қалып көмекке жүгінгендер болмаған. Құзырлы құрылым өкілдері қиындыққа тап болғандарға жан-жақты жәрдемдеседі. Бірінші бағыт жолды күтіп ұстауды ұйымдастыру. Жит направленияда біздерде техника жұмыс істейді, КДМ-дар, 10 КДМ бар, 4 автогрейдер бізде қолымызда, бір аренның автогрейдері. Сол мына тазалау жұмыстарды қыс бойында қар түскенде мұз болғанда соның жұмыстарын жасаймыз. Ауа райы құбылса алыс жолға шықпаған абзал. Қиын жағдайға тап болған жолаушылар тәулік бойы қызмет көрсететін 1403 немесе 8705 705 5898 байланыс нөмірлеріне хабарласуға болады. Жыл басталғалы 20-ға тарта жолаушы қоңырау шалған. Ернұр Кнама, Алтынбек Тынышқалиев, Алихан Ескасиев, Ақжайық ақпарат.